күн, достар. Бүгін назарларыңызға ғаламтор әлемдегі таңдаулы қызықтар мен бейне көріністерді ұсынатын боламыз. Алдағы минуттарда сіздермен бірге мен Шынар Әділбек арнамыздан алыстамаңыздар. Басыма қонған бағымсың ба? Арайлап атқан таңымсың ба? Кітап «Рухани сарқылмас қазына» түркі халқының ұлы ақыны ойшыл Әлішер Науаи. Кітап ақылына ақы сұрамайтын ең құнды қазына деген екен. Расында қай ғасырда да кітаптың алатын орны бөлек, кітап кемелденуге көмектеседі. Сондай оқыған адамның күні қашан да жарық, ал біздің кітап оқуда алдына жан салмайтын көрермендерімізде бар. Ақжайық ауданы Жаңа Бұлақ жалпы орта білім беретін мектебінің оқушысы Наркеза Нуфтола және Бәйтерек ауданы Достық ауылдық кітапханасының оқырманы 9-шы сынып оқушысы Мергүл Вахитовадан келген бейнежазбаға зер салайық. Азырақ құлағын сал, ақын інім, ойымыз, рухымыз жақын інім, ағалық правыны қолыма алып, келемін айтайын деп ақылыным. Өзімді ағанмын деп үлкейтемін, оныңды көремісін мақылыным. Адасқан ағамыздың жері болса, кілеймін ете ғой деп ғапуын. Жай жатсаң жаңылмайсың, адаспайсың, күрестен кім кетпейді ғапылыным. Ат қойған ас көбіне қарамастан, ақылға біздер жарлы пақырыным. Доңыздай талғамай жеп семіргендер, саналып ақылдарға бара жатыр. Сүйіпті миллиардым болам десет, нашарды көбірек же қағынын. Қалғында қайық мініп еспесі жоқ, теңізде жүрміз қалқып көшпесі жоқ. Жел соқса құйын қуып жылжи беру, болғандай табан тірер еш нәрсе жоқ. Бұл күйге бүгін емес көптен кірдік, алдын артын аңдамаған бетпен кірдік. Шығармай бір жерден қол, бір жерден сөз, алалық алты бақыт терпен кірдік. Бейне бір құдіретті сынағандай, сақтар деп сақтар болса сетпен жүрдік. Жат жақты жаратқанға күзеттіріп, жақынмен ырылдасып үйттердік. Білдірдік елге сырын, елге құнын, еліріп ерегеске екі үш күндік. Кіреді тентегесі түстен кейін, мүшкілін халіміздің жаңа білдік. Әлі де саңылаусыз салтын бағып, түрі жоқ ұсайтатын пәлендерлік. Ұлы той көппен көрген жалғыз мен бе, деп отыр, не болса да жұртпен көрдік. YouTube желісінде әртүрлі аспапта орындалып, 100 мыңдаған қаралым жинайтын өнерлі жандардың кавер әндеріне кезек берсек. Бұл жолы Серғазы мен Айдананың орындауында жаным әнінің жаңа кавер нұсқасында дай отырыңыз. Жаным, бір көріп ғашық
Облыстық және қалалық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтардың ұйымдастыруымен адам өмірімен денсаулығына баға жетпейді атты акция саясында жоғарғы оқу орындары арасында спорттық сайыс өтті. Волейболдан өткен жарыс нәтижесінде бірінші орынды Батыс Қазақстан индустриалдық колледжі иеленді. Ал екінші орынды Орал гуманитарлық экономикалық колледжі алса, үшінші орын Орал ақпараттық технологиялық колледжінің ұстаздарына бұйырды. Ел мен жерді қорғап, күндістіні көз ілмейтін шекара қызметінің қиындықтарын кез келген жанның біле бермесі анық. Ұшқан құстың қанаты, шапқан тұлпар тұяғы талатын ұлан ғайыр жерімізді шекарашылар жіті қорып кірпі қақпай күзетіп жүр. Сондықтан да олар қандай болсын құрметке лайықты. Ендеше бір сәтке шекарашылар бейнеролегіне кезек берейік. Достар, Бахош есімді қазақша сөйлейтін роботты көрдіңіздер ме? Егер мүлдем көріп те естімеген болсаңыз, экранға зер салыңыз. Түгір, қолым. Бахош! Бахош! Қалай жағдай? Алейкум ассалам. Қалайсың? Жақсы? Не ағып жүрсің? Сөйлеймін қыдырып. Жақсы екен бүгін. Иә, басын жауап отқан жоқ па? Басым, соңды да, негізі. Соңды басы? Мен танисың ба? Түрін таныс сенің. Түрін таныс ба? Қарапайым қазақ. Түрегесің ба? Басын жарап отыр ма? Е, сол жұмыс сізге ең ақша тауы керек. Ақша, давай мен саған шапка берейін. Шапка? Е, қалпақ. Бесплатно? Бесплатно.
Да. Брюс не сумма? Нет. Чем жопа не? Да. Сумма, натур, кайда надо. Сумма, брюс не сумма? Нет, брюс не сумма. Джир. Пай, вот и какая. Джир, слайдом. Брюс не сумма. Да, сам брюс не сумма. Ача. Казахстан, астана сандай. Астана. Абайлан, машина ақып кетпесін. Кеттік, жүр. Қандай шапка кигесің сен? Темный. Давай, давай, жүр. Жүр, жүр, жүр. Жүр. Жүр, мұна жақта, қалпа. Адидасты аласың ба? Кеттік, маза. Темный, давай. Женский ма, мужской ма? Мужской, жүр онда. Давай, давай, жүр. Кет, бұл. Да, мен досымсың ғой? Да. Пойдем. Привет. Қызың бар ма? Мача емес ба? Лав деп тұр. Басқасы? Қаз, ана ұры. Айна? А, боже. Где все хорошо? Прикольно. Ой, Ахмед Сан. Васим Чонбай, да, нормально? Маленький Сан. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Я отдал, сурки свой ты. Кет, жир, жир. Ана нан деген блогерсің ба? Вот вот сигы. Давай, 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 сик. Жүр, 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 жүр. Аспа. Ұстай мойдама. Құлаққама аспа. Давай, сесіме жайлап тұр. Давай. Сенде Instagram бар ма? Да. Instagram бар. Қандай аккаунтың? Батыш. Мен сені атын етіп қоям, хорошо? Молодец. Кетті ана азыр қарай. Қайда? Қайда баратсың? Жай? Бол, давай, точно мен кеттім онда. Давай, жақ. Мен кім едім? Да, бол, давай. Давай. Сіз білесіз бе, айдарымызда әлемдегі ең үлкен және ең биік ағаштар жайлы қызықты мәліметтерді QLife YouTube арнасы ұсынады. Көрейік. Ағаштар Алла Тағала жаратқан табиғаттың ажырамас бөлігі, жер шарының тыныс алу жүйесі десек те болады. Бүгінге дейін әлемдегі ағаштардың тең жартысын адамзат күнделікті өмірде пайдалану мақсатымен кесіп алған. Ал бүгін біз сөз еткелі отырған ағаштар арнайы күзетшілер арқылы қатаң бақыланады. Әйтпесе, адамдар оларды да тұптамырмен қиып тастайтын еді. Қабыл алыңыздар, әлемдегі ең алпауыт және ең биік ағаштар топтамасы. Мендосино. Ақштың Калифорния штатындағы Монтгомери Вудс аумағында Мендосино атты ағаш өседі. Оның биіктігі 112,120 метр, ал диаметрі 4,119 метрді құрайды. Бұл ағаш 1996 жылдан 2000 жылға дейін әлемдегі ең биік ағаш ретінде тіркелген. Парадокс. Биіктігі 112,156, диаметрі 3,190 метрді құрайтын парадокс атты секвойя ағашы ақштың Гумбольд қаласында орналасқан Рокфеллер Форест орманында өседі. Ол 1995 жылдан 1996 жылға дейін әлемдегі ең биік ағаш болып саналған. Бүгінгі таңдағы белгілі барлық алып ағаштардың ішінде парадокс ерекше сұлулығымен өзіне назар аудартады. Рокфеллер. Калифорнияның Хамбольд-Редвуд ұлттық паркінде өсетін бұл ағаштың биіктігі 112,160 метр. Алып ағашқа америкалық белгілі магнат кәсіпкер Джон Дэвисон Рокфеллердің есімі берілген, ал оның бірден көзге түсетін үлкен диаметрі әлі өлшенген жоқ. Лаура Лин.
Ақыштың Гумбольд округінде өсетін бұл алпауыт ағаштың биіктігі 112,62, ал диаметрі 4,54 метрді құрайды. Табиғат қорғаушылары әлемдегі ең кәрі әрі ең биік ағаштардың орналасқан жерін оларға зиян келтірмеуі үшін жасыруға тырысады, ал Лауларинның орналасқан жері туристер үшін жасырын емес. Орион. Ақыштың Калифорния штатындағы Редвуд ұлттық саябағында орналасқан Орион атты ағаштың жасы 1500 жыл. Оның биіктігі 112,63 метр, ал диаметрі 4,33 метр. Ұлттық географиялық қоғам атын еленген Редвуд Крик өзенінің жағалауында өсетін секвояның биіктігі 112,71 метр, диаметрі 4,39 метр. 1994 жылы табылған бұл алпауыт ағаш бір жыл бойы әлемдегі ең биік ағаш статусын еленген. Ағаштың нақты өсіп тұрған жері құпия болып табылады. Оның диаметрі Мендосино мен Парадокс ағашына қарағанда үлкенірек. Стратосфера. Бұл ағаш 2000 жылы Гумбольд ұлттық саябағының аумағында табылған. Ол кезде стратосфера атты алпауыт ағаштың биіктігі 112,34 метрді құраған. 2010 жылы оның биіктігі 113,11 метрге жетті. Туризммен зақым келтірмеу үшін оның нақты орналасқан жері жұртшылыққа жария етілмеген. Саяхат айдарымыздан солтүстік Европада орналасқан 5,5 миллион халқы бар аумағы кішкентай мемлекет Финляндия туралы қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Экранға әзер салайық. Финляндия солтүстік Еуропада орналасқан 5,5 миллион халқы бар аумағы кішкентай мемлекет. Біріккен ұлттар ұйымының 2018 жылғы бақыт индексі бойынша ең бақытты мемлекет. 2010 жылдан бастап әлемдегі ең үздік мемлекет атауын иеленген. Бейбітшілік қоры Америкалық қоры рейтингісі бойынша әлемдегі ең тұрақты ел атанса, толеранттылық рейтингісі бойынша алғашқы үштіктің қатарына енеді. Ендеше әлем көзімен мінсіз көрінетін Финляндия мемлекеті туралы көпшілік біле бермейтін қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Финляндияның шамамен 70% орман құрайды. Орманда финдер үнемі серуендеп велосипедпен жүреді. Финляндияны мыңкөлі елі деп те атайды. Олар шамамен 1000 жыл бұрын аяқталған соңғы мұздықтардың нәтижесінде пайда болды. Финляндияны онда су өте таза, сондықтан ешқандай тазартусыз, яғни фильтрсіз кранның астынан іше беруге рұқсат. Финляндияда ауыз су тегін. Кез келген мейрамханаларға барсаң, сізден сұрамай-ақ алдыңызға бір стақан су қойып қоя. Финляндия қоғамға қол жетімді ресурстарды аз мөлшерде пайдалануға рұқсат беретін айналмалы экономиканы ұстана. Қалдықтардың 99% қайта өңделеді, немесе кейіннен энергия шығаратын пештерге жіберіледі. 10 пластикалы бөтелкенің 9-ы қайта өңдеуге жіберіліп отыр. Көпшілік біле бермейді, бірақ 1906 жылы Финляндия Ресей империясының құрамына кіреді. Ресейде саяси тұрақсыз уақыт орын алғандықтан елдегі толқулар. Одан әрі өршіп кетпесін деп император Николай II 1907 жылы Финляндияда алғашқы парламенттік сайлау ұйымдастыруға келісті. Сонда жалпыға бірдей және тең сайлау құқығы туралы заң қабылданып, алғашқы парламенттік сайлау өтті. Сайлауда ең алғаш әйел адамдарды дауыс беріп, өз кандидатурасын ұсынды. Нәтижесінде 19 әйел депутат атана. Финляндияда балаға 17 жасқа дейін айына шамамен 100 евро мөлшерінде жәрдемақы төленеді. Қосымша төлем отбасында туылған әр бала үшін аздап көтеріліп отыра. Бұл ақшаны жұмсауға болады. Бірақ көпшілігі баласы есегенде лайықты соманы беруді қолдайды. Сонымен қатар бала туылған кезде ата-анаға мемлекет тарапынан балаларға арналған контейнерлер беріледі. Контейнерде 64 түрлі зат болады. Оның ішінде киім, жүргіктер, ойыншықтар, ағбасқа сондай жаңа туған нәрестені күту туралы барлық ақпарат беріледі. Финляндияда аналарға қарағанда әкелер балаға көп көңіл бөледі. Ер адам баласын бағу үшін 9 апталық демалысқа шығып, жалақысының 70% алуға құқылы болады.
Достар, 20 минут көлемінде өткен бүгінгі шығарылымды қорытындылаймыз. Келесі эфирде көріскенше, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.